Şimkentte aul şaruvarşılık önümdermen aynalısatın şaruvalar hükümetten kümek süraydı. Olar elimizde şıqatın tıngaytkış bağası 2-3 ese, al aul şaruvarşılığına kajetti teknikalar 70-80%'a öskende bodır. Көктемде таратылатын арзан дизель отынның да құны қымбат дейді. Сондықтан фермерлер дизельдің бағасын 10-15 теңге емес 50-60 теңгеге төмендетсе деп талап қойды. Ал оңтүстікте көктем ерте келетіндіктен тыңайтқыштар сатып алуда қосымша жеңілдіктер қарастырылса дейді. Ал ауыл шаруашылық министрлігіндегілер күніміз тыңайтқыш өндіретін жалғыз зауытқа қарағандықтан оның баға саясатына араласа алмаймыз деп кесіп айтты. Şarvalar dendi dağılı ösürüge en kajetti amafos, amiak selitras sekildi tıngaytkıştardın 3-4 esege deyin kımbattağanın aytat. Bırak biday bağası 130 tengeden əli ösken jok. Arzandatılgan dizel otunun arıq bağasından 10-15 tengege gana tömen aytarlıkta jeñildik emes deydi. Belarus traktor bir jılda 9'dan 15 milyonga bırak kötürülüp 70%'a ösken. Kelisi 76 tenge tıratın Aqtauda şarlatın amiak selitrası 184 tengege jetken. Sonduktan erte köktemde tıngaytkıştın bağasın arzandatıp berilse deydi. Türkistan oblısı erte köktem şıqadı. Bizge jok oğan de 100% akşa tölep alasınlar dedi. Ol tölep biri 100 gektirge şaşırma 200 gektirge şaşırma. Jok 100% tölep alat. Bırak maydın ayağında ol akşanı yuında kaytarıp beret. Yuında ol akşanın ne gereği var bulaşıktan gizde. Bizge kazirden 50% akşa men tölep alsa 100 gektirge şaşırdın selitran 200 gektirge selitran şaşırma. Kanşama önüm köbe etin et. Одан өзге жанар жағармай қосалқы бөлшектер бағасы 2 есеге өсті. Мақсарға берілетін субсидия қазіргідей өңдеуге ғана емес, бұрынғыша гектарына берілсе деп отыр. Дизельді таратушы операторлар көктемгі отынды әр айға бөліп қарайды. Келесі айда алдыңғы айдың отын бермей қояды. Бұл шектеу жойылса дейді. Оператор тендерді алған кезде осы мысалы көктемгі дала жұмыстары 3 ай ма, өзі белгілі сәлемін 3 ай сақтап тұру керек қоймасында. Біз кезгілген уақытта ақша тапқан кезімізде бар, алуымыз керек. Барсаң айтады, неге өткен айда келмеді деп, біз ақша таппай, біз Akşa tappay kaldı, akşa tavıp kegeniniz olsun desen, onda olsa salakınız yok, kip etken de vermeyin. Ауыл шаруашылық министрлігіндегілер тыңайтқыш өндіру жалғыз зауытқа қарағандықтан бәсеке жоқ, ал өнімге сұраныс көп дейді. Әрі Қазақстанда қосымша зауыт қажеттілігі бар деп отыр. Дизель отыны бойынша оператор таңдауда жергілікті әкімдіктерге қауқарлы компанияға беру міндеттелгенін айтады. Көп жағдайда ол талап сақтала бермейді екен. Ерлан Қуандық, Информбюро, Шымкент.